Сәлем қыздар, біз бүгін азиатский салат дайындайтын боламыз. Бізге осында шампиньон қажет болады. Тура видеодағыдай етіп, жұқа қабығын ашып алатын боламыз. Үлкендерін 4 бөлікке бөлеміз. Орташа кішкентайларын 2-3 бөлікке көз бөлшерімен қарайсыздар. Видеода мен қалай турап отырым, солай турасаңыздар да болады. Енді осыны бір ыдысқа саламыз, және де светофор болгарскийлер қажет болады. Бізге үш бұрышты етіп турайтын боламыз. Сарысы мен қызылын қолдандым, жасыл түсінде құссаңыздар болады. Барлығын бір ыдысқа саламыз, баклажан қажет болады. Ортасынан бөліп, жаңағыдай жартылай кестім, немесе 4 бұрышты етіп кессеңіздер де болады. Ол ары қарай уже өздеріңіздің фантазияларыңызға байланысты. Бұны да сол ыдысқа салып, араластыратын боламыз. Қазір дәмдеуіштерін салып, бізге тұз қажет болады, және де паприка қосамыз, кориандр қосамыз, барлығын араластырып аламыз. Және де кішкене сұйық май қосып жібереміз. Осы жерде сұйық майымызды қосып, тағы да осылай араластырамыз. Қолмен емес қыздар, осылай ыдыспен араластыратын боламыз. Дайын пергамент төселген противенге салып, духовкада 15 минутта 200 градуста пісіріп алатын боламыз. Біздің овощтарымыз пісті, енді көк пиязымызды турап алатын боламыз. Туралған зелендерді саламыз, негіз кез келген зелен қосуға болады. Өздеріңіздің еріктеріңізде помидорды да үш бұрышты етіп тура болатын боламыз. Үлкендігі кішкентайлығына қарайсыздар. Кішкентай помидорлар болса, 2-ге 3-ке бөліп салсаңыздар болады. Енді біз қазір чесногымызды қосып, кішкене соевый соус салып, барлығын араластыратын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай лопатканың көмегімен араластырып алыңыздар. Барлығы әдемі көлемде формасы бұзылмай араласатын болады. Міне біздің салатымыз дайын, столдарыңыздың сәнін ашатын, тәбетті ашатын салат болды. Бетіне кішігірім күнжіт сеуіп жіберетін боламыз. Міне достар, сіздер де жасап көріңіздер.